Ақтауда туған жерім менің Қазақстаным атты облыстық форум өтті. Жиын 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күніне орай ұйымдастырылды. Шара мақсаты жастардың рәміздерге деген құрметі мен патриоттық сезімін арттыру, елге адал қызмет етіп жүрген азаматтарды көпке үлгі ету. Әріптесім тарқатады. Тәуелсіздік мемлекеттік рәміздерге құрмет, патриотизм, отанды сүю. Бүгінгі өткен форумда осы тақырыптар көтерілді. Мамандар жиынға жиналғандардың барлығы ел игілігі үшін еңбек етіп жатқанын айтты. Олар жас болса да бас көтеріп ел жетістігін еселеуге үлес қосып келеді. Бірі спорттық сайыстарда табысқа жетсе, енді бірі шығармашылық жарыстарда жүлде алған. Біздің басты парызымыз сол осындай жетістікке жеткен, өз үлесін қосып жүрген азаматтарды мынау басқаларға үлгі қылып, жастарға үлгі қылып, оларды еліміздің болашағына үмітпен, сеніммен қарауына, сондай бір сенім ұялату жүректеріне. Сонымен қатар мемлекеттік рәміздерді құрметтеу әрбір азаматтың, Қазақстан Республикасының азаматының, тіпті біздің елімізде тұрып атқан өзге елдің азаматтарда біздің мемлекеттік рәміздерімізді құрметтеу керек. Форумға қатысқан аға буын өкілдері мұндай басқосудың тәрбиелік танымдық астары бар екенін айтты. Тұрмысы шалқып, түтіні түзу шыққан бай қуатты мемлекетте өмір сүріп жатқан жастар елдің ертеңі, ал оларды дұрыс бағытта тәрбиелеу аға буынның парызы дейді олар. Жалпы қоғамда өз елінің патриоты болу деген сөз өзіміздің өз тілінде, мемлекеттік тілде, ана тілінде сөйлеу, он тілді білсе де тілімізді білуіміз керек және оны кез келген ортада мемлекеттік тілді соның ішінде өзіміздің қазақ тілінде сөйлеуіміз керек. Сол тілді білу арқылы өзіңнің еліңе деген, отаныңа деген сүйіспеншілігің, ұлтыңның дәстүріне деген өзіңнің түсінігің пайда болады. Мысалы, бізді білімге, ғылымға қарай, оқуға қарай ұмтылуымыз керек. Болашақ осындай жастарды десек, енді білімді жастар осы қазақ елінің болашағы болады деп ойлаймын. Форумда жастар арасында патриоттық сезімді дамытуға өңірдің экономикалық әлеуметтік дамуына үлес қосқандар марапатталды. Шара соңы облыс өнерпаздарының ән шашуымен ұласты. Жансая Жанзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.